күн яхшы болсын. Балалар, бүгінгі біздің темамыз класстан тыс оқу үшін ноғайлардың бұрынғы халық календары. Яңылардан біз ең икон байрамды сақлап, ем оны озғардық. Орысша айтқан заманда ол байрамымыздың аты Новый год болады. Біз онда ойнадық, ерладық, елка тогорогінде айландық ерлар, түрлі-түрлі ерлар айтып, ем сөйтіп зауқландық. Оны қарт бабай көріп, бізге көп сауғалар да берді. Арбір халықта, арбір милетте балалар өздерінің яңы йыллары бір айда, ем бір күнде басланады. Міне бізім ноғайымызда да, ноғай халықта да бір күнде, бір айда яңы йылымыз баслайды. Біз оны сөйлі кроссвордты шешсек, аңларымыз қайсы айында ноғайлар өздерінің яңы йылларын баслайтағанын. Міне кроссвордымыз, бірінші сорауымыз. Баладың ең бірінші сөзі. Қайда еді балалар? Ана үшін язаман ана деп. Ана. Үйді ең сыйлы адем деп біз кімді санаймызды балалар? Қалай айтшыңызды? Үшін ата язамыз ата деп. Ата. Бізде Керу Кавказда ең икон, ең суық, ең бейік, қарлы, соңын айтыңыз, тау. Үшін, язаман тау деп. Тау деп айтамыз, тау деп язамыз. Міне тезден бізде балалар язлық келік. Со язлықта адемлер қырға шығып незат етеділерді, незатты айдайдыларды. Үшін ерді айдайдылар. Язаман ер деп. Ер. Ендіксі біз ерімізді айдадық. Онда незат екпе керек бізді. Қайтып ойланасызды. Ерге незат егемізді. Ұрлық егеміз үшін. Язаман ұрлық деп. Ұрлық. Балалар, міне біз сөйлі ерді айдаймыз түрлі-түрлі тракторлармен. Қазғырларымыз бар қолымызда, шапқыларымыз бар қолымызда. Алдын адемлер қайтып ойланасызды, незатпан айдағанларды. Адемлер алдын өгізден айдағанлар үшін язаман өгіз деп. Өгіз. Олар со өгізгі саванды салып, ерді айдап, соға ұрлықларын еккенлер. Міне бізім кроссвордымыз болды. Қала ортадағы сөзді оқиымыз. Незат деп язылғанды бізде? Навруз деп язылған. Балалар, 21-ші күнде Навруз айында ноғайлар яңы йылларын озғарадылар. Онда незат етеділерді? Ең сыйлы адем қырға шығатта, сонда бірінші саванды салып, ерді айдап, келетте ауылға ауылда икон байрам түзеділер. О байрамда незат етеділер? Ақыр түрлі асылар асадылар, ер айдайдылар, балалар ойнайдылар. Ең көп зауқы балаларға келеді. Балалар онда ойнап, ерлар, ерлайдылар. Ятлаулар айтадылар. Біз бәне айттық балалар, Новый годта Дед Мороз келеді деп. А бізде балалар келеді, бір адем теке болып киініп келеді. Ол басына мүйіздер салады, текедей болып киінетті, балалардың тогороклеріне түсіп бірге ойнайды олармен. Оның қолында компетлері де бар, сауғалар да бар, ем балаларға лөстіріп, балалармен бірге созатты озғарады. Со сауғалардың ішінде балалар ең сыйлы сауға деп саналады бөртілген бидай. Міне менде де бар бөртілген бидай. Міне мынадай сауға саналады ең бағалы сауға деп саналады. Неге десе мына бидай зат тол бізде ауылда әрбір үйді берекет болсын деп беріледі науы. Қырларда икон оң асылық болсын деп икон тілеклер тілеп
үй-үйден міне мынадай бөртілген бидайларды балалар, иконлер де болсын, балалар да болсын үлестіріп үйреділер. Міне мен де бұғын сізге бидайды бөрттіргім мен, яла келік елімізде бізде де икон берекетлер болып, әрбір үйімізде болсын деп әкегемін. Ендігісі балалар, қала біз елдің басында Навруз келді деген ерді ерлаған ек. Қала соның сөзін есімізге түсіреуіңіз. Мен сізден бірге со сөзді есіме түсіреуім. Яз келді яппан, тігілді қара саппан. Енді келді яз заман, шабден, шабден, азан, азан, Навруз келді мұбарек. Міне мына ерді балалар үйден кіріп, ерлап, оларға осол ершін икон сауғаларды алып, соға зүйініп, зауқланып, сүйтіпті тұрғанлар. Біз сауғаларымызды алдық, теке де келді бізге, ерімізді ерладық. Ендігісі, біз, міне сіз телевизордан қарайсыз передачады «Угадай мелодию» деп, міне біз де сөйлі бір ойын ойнақ біз соның ішінде аңларды аңлатып, оларды тетрадлерге язваға керек біз. Ашамыз тетрадлерімізді, язамыз біреу, екеу, үшеу, дөртеу, бесеу деп, мен сөйлі саламан сізге аңды. Бірінші аңды тыңлаймыз. Кім ұлыды мұнда қала айтышыңызды? Язасыз. Ару. Тыңлаймыз екінші аңды. Ару, тыңлаймыз үшінші аңды. Ару, тыңлаймыз дөртінші аңды. Ару, бесінші аңды тыңлаймыз. Незатлар ерлайдына аңда қала өзіңіз ойланып, языңыз. Ару. Ендігісі, со айтқанларымызға бір кішкей ой тоқтас етейеңіз. Міне біз еттік кроссворд. Мына кроссвордқа бізде болады, міне мынадай дұрбат. Міне мынадай дұрбат. Міне бізде язлық айы, біз айттық, ең Керу-Кавказда бейік тау
қарлы тау болады. Оның қасында адемлер алдын езатларман алысқанымыз дейміз біз. Тракторлар оман заманда өгізлермен ер айдағанлар дейі. Міне бірінші оға саванды салып ер айдағанлар. Міне мынадай бізде дұрбат болды кроссвордымызға. Қала бір кішкенекей ендігісі ой тоқтас етіп, тағы да айтқанымызды есімізге түсіріп, айтаяңыз. Міне балалар, ноғайлар, бұрынғы ноғайлар, міне біз сөйлеуі ноғайлар, яңы елді қай заман баслаймызды? Қайсы айда, қайсы күнде баслаймызды? Үшін біз баслаймыз 21-ші күнінде, Навруз айында ноғайларда яңы ел баслайды. Ендігісі, біз көтері затымызда еттік, бір тек кішкей затымызды ет алмай қалдық. Со затты мен сізден бірге еткім келеді. Мен әкеге мен бір кішкей кесек ер, сонда өзіміздің ұрлығымызды еге еңіз. Сіз маға кесеңіз дерсілеріме, біз оларды қарармыз со бидай қайтып өсет ағанын. Міне ер әкелдім. Мында балалар, міне мен егемен сіздің атыңыздан ұрлықлар. Менім 6-шы класындағы балаларымның атыман егемен ұрлықлар. Соны келіп-келіп өзіңіз су құйып, мектепке кесеңіз су құйып, өзіңіз қарарсыз. Міне ектім, мынаның өскенін қарармыз өзіміз ендігісі. Балалар, сау болыңыз мен тыңлағаныңызға. Ендігісі мен сізге үй ісі бергім келеді. Үй ісі 153-ші бетте, мында бізге берілген Ашим Сикалиевтің айларының атлары. Әрбір айдың ноғайша аты бар. Міне сол бізде 153-ші бетте берілген. 154-ші бетте бізде берілген йыллардың аты. Ендігісі үй ісі сізге өзіңіздің болсын, атаңыздың, анаңыздың болсын, туған күнлерін ноғайша әрбір айды қарастырып, келістіріп, язып маға әкелірсіз. Міне мен туғаман 21-ші Навруз айында шышқан елінде деп язып маға тетрадтерге әкелдірсіз. Сау болыңыз балалар, бүгін мен дерісте құлық еткеніңізге, көтеріңізге де ару белгілер салырман. Ятлауларда есіңізге түсіргеніңізге сау болыңыз. Ендігісі дерісімізді құтыламыз. Өмірлерден келген ата бабалардың айтулары Құдайдың берген әмірімен жүректерде икон сезімді қалдырады. Табиатқа ян беріп, Навруз айы ақшал атқа атланған ақ батырдай жүректерді қуантып дүнияға келеді. Қара батыр қара қыз бермеймін деп жолға борандырып, қарлатып табан онымен тіреседі. Бердазы деп айтқанлар ноғайда, бердазыман алтарық көп айтулар халқында.
жетті деді. Үшін шалды бұлына, байқалымы беги қонды. Яз кетеді, күз келеді, түрленеді табиат. Мал отламай, қой бағылмай, түйедің емі қамбат. Қара қыстың суықлары, күртік қарға толтырар. Йол аушыдың ызларына, Эліппе. Букварь. Ө. Өгізлер. Өтпек. Өрмек. Сөз. Көз. Көл. Бөл. Өгіз. Өзек. Өрнек. Өрмек. Көмір. Копыр, өтпек, шөкір. Өтпек. Өлмес хан өтпек пісіретаған ерде ісілейді. Ол иғы, татлы өтпек пісіреді. П. Пішен. Папа. Паша. Арпа. Сорпа, шапкан, шепкен, топал,
Топар. Шоқырақ. Топырақ. Шапты. Тапты. Пыше. Пышен. Кірпі. Қырда кірпі бар. Кірпі еміс тапты. Ол бір емісті ашады. Басқа емісілерді ол әкетті. Еміс татлы.